Сәлеметсіздер ме! Сіздермен бірге Назгүл Амангелдіқызы. Бүгін сіздермен «Тегін YouTube сабақтары» атты контентімізді бастаймыз. Біздің тегін YouTube сабақтарымыздан үйренетіндеріңіз: канал ашу жолы компьютер арқылы және телефон арқылы, каналдың баптаулары, қандай видео түсіру және оған не қажет, каналды әсемдеу мен видеомонтаж, видеоны каналға дұрыс жүктеу, алғашқы көрермендерді жинау жолы және YouTube'тан ақша табу жолдарын үйрететін боламыз. Кімге біздің видео сабақтар қажет? Біріншіден, ол сізге қажет. Егер сіз біздің видеоны көріп отырсаңыз, демек, сізді YouTube'тан канал ашып, қалай ақша табу жолдары қызықтырады деген сөз. YouTube жайында қазіргі таңда көптеген мастер-класстар, видеолар көптеп шығып жатыр, бірақ оның бәрі тегін емес әрі толықтай түсіндірілмейді. Ол жерде көбісін ақшаға сатады, яғни көптеген курстар, көптеген сабақтар ақшалай. Біздің каналда осы пайдалы кеңестер мен көптеген пайдалы мәліметтерді тегін әрі толық үйренетін боласыздар. Біздің тегін YouTube сабақтарымыздан тек қана новичоктар, яғни жаңадан канал ашып жатқандар ғана емес, бұрыннан канал ашқандар, оны ары қарай дамыту жолын үйренгісі келетіндер және де бизнесі бар жандар да үйренуге болады. Яғни бизнесі бар жандар да YouTube арқылы қосымша табыс таба алады. Сонымен, біздің тегін YouTube сабақтарымыз осы YouTube'тың қыр сырын үйреніп, қосымша ақша табу жолдарын үйрететін болады. Біздің YouTube арнамызға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар!